Тәртіп сақшылары рейдті ымырт жабылғанда ішік қыза түсетін ойын-сауық мекемелерін аралаудан бастады. Бұл түні 22-ге жуық көңіл көтеретін орталықтарға бас сұғу жоспарланған. Тексеру барысында полицейлер есірткі қылмысының үш бірдей фактісін анықтады. Сұрақсыз сол жазғы кафелердің бірінде 26 жастағы азаматша есірткіні еліріп, емін еркін пайдаланып отырған. Откуда вы взяли нашу? Ниоткуда не взяла, нашла. Где нашли? На улице нашла. Где именно? Да вот, вот здесь недалеко. Перед тем, как сюда идти, нашла. Жамбыл облысында соңғы уақытта есірткі жинауға, сатуға қатысты бірнеше деректер бойынша қылмыстық істер қозғалыпты. Облыстық ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы мен есірткі бизнесіне қарсы күрес тобының қызметкерлері Көкнар 2018 жедел іздестіру операциясы барысында мейрамханада есірткі пайдаланған тағы екі азаматты ұстады. Мамандар бүгінде есірткі бизнесі өңірде өршіп тұр дейді. 2018 Көкнар жедел іздестіру іс-шарасы аяқталуына дейін әлі алдағы уақытта талай көптеген қызметкерлермен көптеген іс-шаралар ұйымдастырамыз деген ойдамыз. Осындай іс-шаралар көбірек жұмыс барысымен жандандырамыз деп ойлаймыз. Күнделікті өмірдің күйбеңімен жүріп, елемегенімізбен оның кеселі келер ұрпаққа кесірін тигізіп келеді дейді құзырлы орган өкілдері. Әйткенмен қаншалықты тексеріс рейд жұмыстары жүргізілгенімен нашақорлықтың алдын алу аталған аймақта ақсап тұр. Жадыра Омаржан, Алматы телеарнасы.